Казино Вулкан, яғни сіз бұл ойынды ойнай отырып, мына мен сияқты кереметтей темір тұлпарға ие боласыздар. Вулкан, тіркеліңіздер, үйде жатып алып ақша табыңыздар. Ссылкасы төменде. Қалай, братан, нормально ма? Қалай, братан, жақсы ойнадың ба? А, нормально, нормально. Нормально ма? Иә. Братан, тиын жол Ма, бермейсің ма, ба? Ма, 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 жол пұл барсың, иә. Братан, 1000 теңге деп қой. Ой, 1000 теңге болмай қалды, ренжімеші. Братан, 100 теңге қоссай, такси, Яндекс па, бірдеңе мініп барайын. Яндекс 2-3 теңге апарады ғой, братчик. Братан, дала 40 градус аяз, Астанадағы аяз, біз Қызылордаға келген. Ей, не болды? Ей, братчик. Ей, мынау. Ал сіз тапқан нәпақаңызды осы алаяқтардың автоматтарына саласыз ба? Поднял бабла, стали другими дела, стали считать.